Кеш жарық құрметті көрермен эфирде сырласу. Бүгін бізде қонақта мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, жыршы, қоғам қайраткері, бұрынғы мәжіліс депутаты Бекболат Тілеухан. Бекболат аға, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет, әйгерім. Сырласуға дайынсыз ба? Көрейік, бісмілі. Сіз қазір қайда жүрсіз? Не істеп жүрсіз? Енді... Елдің барлығын толғандыратын сұрақ осы олар. Мен Астанадамын, істейтін шаруа деген бастан асып жатыр. Енді өмір жетсе, Құдай Алла Тағала қажыр берсе, істейтін шаруалар өте мөте көп. Өзі әрі біз бір өтпелі кезеңнен толық өтіп қалыптасып біттік деп айта алмаймыз ғой негізі. Сондықтан біз істейтін шаруа өте мөте көп деп ойлаймын. Жазатын дүниелер бар, басқасы бар, айтатын дүниелер бар, үйрететін дүниелер бар. Солармен айналысып жатқан жағдайымыз. Жұмыссыз қазір? Жұмыстымын, бірақ ресми жұмыссыз. Ұсыныстар түсіп жатқан болар, иә? Енді әртүрлі ұсыныстар түседі. Енді қазір таңдап жатырмыз. Бір жағынан енді қанша уақыт арпалысып жүгіріп жүрдік, енді біраз енді демімізді алыңқырап алайықшы, енді демігімізді басып жан жаққа бір қарайлап алайық деген оймен жүрген жағдай егер. Сіздің сонда саяси қызметіңіз тәмам болды деген сөз ба, әлде сіз жақсы керемет бір ұсынысты күтіп отырсыз? Саяси қызмет ешқашан тәмам болмайды. Өйткені әу баста бұл бір додаға бір кіріп кеткеннен кейін бұның сыртында жүрсең де бір оқыс айтқан пікірің болсын, істеген ісің болсын, бұлдан саяси астарсыз деп отырады. Енді мен саясаттан кетем десем де кете алмаймын. Біздің сөйлеген сөзімізді, айтқан сөзімізді бір саясатқа қатысы болады. Енді көресің, білесің, көргенсің, көргеніңді айтасың, білгенсің, білгеніңді айтасың, осының бәрінің бір іздеген адамға саяси астар болар жатады. Әу баста бір додаға кірмей көреді, кіргеннен кейін енді өлгенше осы жерде жүресің, енді қайтасың. Сезіңіз бе, білдіңіз бе өзіңіздің қазіргі жаңа парламентте болмайтыныңызды? Енді білесіз, кейінгі уақыттарда осы депутаттықтың соңғы бір 2.5-3 жылдың ішінде менің тарапыма бір медиа шабуылдың ұйымдасқан түрде басталып кеткенін көрдіңіздер. Енді жасыратын жоқ, көп нәрсені ішім сезді. Енді түсінікті нәрсе ғой, кейбір нәрсе. Жан жақты шабуылдардың кезінде барымша қорғанып та көрдік, кейбір нәрсені үйтірді керуін көрдік, елемей де көрдік, жауап берудің қажет еместігін көрдік. Тіпті кейде мына бір орыстың сөзі бар ғой, правда версия наполовину виновата дейді. Ақтала бастасаң дейді, сені кінәлі болған адам ақталады деп, ақталмайсың, Алла ақталмасаң рас екен деп ойлайды деген сияқты. Осындай нәрсе өзі легімен кәдімгі үлкен бір механизм, үлкен мәшине маған қарсы жұмыс істей бастаған кезде, енді былайша айтқан кезде орынтағымыздың шайқалғанын іштей сезіп жүрдік. Күткен жағдай болды. Бірақ енді солай болу керек өзі. Төрт таяқ жемегенге бір таяқ жеген дейді ғой. Бұл таяқ жеген сайын өмірден адам пісе беретін көрінеді. Таяқ жеді деп айтуға болмайды. Бұл мүдделердің қақтығысының арасында менің қазақы болмысым осы жағдайларда кейбір көзқарастарға томпақ келгендіктен және ол біздің көзқарасымызға қайшы көзқарас иелерінің күші анағұрлым ұйымдастырылған, анағұрлым жүйелі екенін білгендіктен ондай нәрсеге өте философиялық тұрғыдан келіп қарап қазақша айтқанда Құдайдың маңдайға жазған деп қана отырған жағдай. Қоғамдағы кей пікірлерге сүйенсек, кей азаматтардың жалпы мынау басылымдарда жарық көріп жатқан мақалаларды оқып көрсең, Бекболаттың соңында үлкен әскері бар дейді. Қандай жағы айтқаныңыз? Оның сөзін сөйлейтіндер, сөзін жерге түсірмейтіндер көп дейді. Оның діні, мынау діни көзқарасы мүлдем басқа дейді. Енді айтыла береді ғой. Өзі бір баяғыда біреуді бір қонаққа шақырады да егерім. Қонаққа шақырмаймын дейді ана бір кісіні дейді. Неге шақырмайсың ол кісіні дейді? Ол қонаққа келген күні қасығым жоғалған дейді. Екен қасығың табылды ғой дейді. Қасық табылды ғой, бірақ жүректі сызғақ бойды дейді. Сол сияқты кейде бір дүниелер болады. Бір нәрселерді айтады, жауапсыз түрде. Бір жабаланы жаба салады, бір кәкәйеді жаға салады. Оны сүртіп, одан ақталамын деп жүрген көзі аңқып, маңайындағы адамдардың бәрі қашып деген сияқты. Бұл бір технология. Адамға жала жаба салудың бір технологиясы. Оны айта берсе, біраздан соң нана басайды екен адамдар. Енді әскер деген ол жүйелі дүние. Ол жүйелі дүниені жүргізу үшін сенде жүйелі бір негіз, бір жүйелі сенің бір ұйымың болу керек. Ол ұйымсыз ол нәрсенің жасалуы мүмкін емес. Ал енді кейбір жағдайда рас, Алла разы болсын, әсіресе мына жастардың ішінде
журналист қауымының ішінде, өнерпаз қауымының ішінде енді мен сөйлеп жүрген сөзіме, айтқан әніме, әртүрлі жаңағы көзқарастарыма, саяси позицияма өте бір жақсы қарайтын, соны қолдайтын жастар легі жоқ емес, бар. Лек-легіме келіп те жатады, әңгімелесіп те жатады, сөйлесіп те жатады. Қадари қалымның келгенше жаңағы аға ретінде қолымнан келгенше жолын нұсқауға тырысам, діни көзқарасыма келгенде былай ғой. Бізге имандылық атаның құшағынан үстімен келген. Менің әкем шынаты қайнетен қанай. Ол кісі енді Ленинградта мынау кооператив техникум дейді ғой, соны бітірген екен кезінде. Ескен адам ғой, 18 жыл туған адам. Ауыл молдасынан кәдімгідей дәріс алған екен. Үлкен діни сауаты болған адам. Саяси қызметтер, енді аудандық деңгейде саяси қызметтер атқарған. Мынау райпотреб союзы тұтынушылар одағының бастығы болған деген сияқты сондай қызметтерді атқара жүріп кәдімгі коммунистік жаңағы партбилеттің қалтасын салып алып жүріп 1950 жылы қазан айынан бастап Сталин өлуге әлі 3 жыл бар кезде 5 уақыт намазын оқыған адам. Менің әкемнің әкесі Тілеухан да солай. Тілеуханның әкесі Рахман Бәрлі Қажы, оның ажаты Айдарбек Қалқынбет, Күшікбай батырдан бастап бәрі сол келе жатып үзілмеген иман тура менің түсіме келгенде үзіліп қалған жоқ. Сосын бізге имандылық деген жасымыздан сіңісті болған дүние. Менің имандылық, былай қарабайыр түрді айтқан қазы, иманшылық принципіміз нау, әкеміз айтатын, қарағым балаларым, кісіге жамандық жасамаңдар. Жамандық жасайсыңдар ма, міндет түрді алдарынан шығады. Қолынан келсе жақсылық жасай бар. Бәлінбайға жақсылық қылып едім, қарыз ақша беріп едім, жұмысқа қойып едім, септігімді тиіп едім. Осы күні адам сияқты амандаспайды деп ренжіп жатады ғой. Бұл нашар, жаман, надан адамның сөзі. Сауабынан айырылып қалма. Қолынан келсе жақсылық жасай бер, саған жақсылықты жақсатып тұрған, саған мүмкіндік беріп тұрған Алла Тағала екенін біле. Өйткені жасаған жақсылығың міндетті түрде алдыңнан шығады. Саған келмесе ұрпағыңа келеді, үрім бұтағыңа келеді. Сол сияқты біреудің аяғын аспаннан келтірдім, аузын бақадай аштырдым деп мағұрланып, шалықтап шатып жүрме бейшара болады. Ертең жасаған жамағы міндетті түрде алдыңнан шығады, өзің өлмесе балаңа, бала келмесе үрім бұтағыңа келеді. Бұл табу ретінде, бұл аксиома ретінде деген нәрсе екен санамызға сіңірді. Құдай жолы дейтін нәрсенің өзі тек қана намаз оқу емес, тек қана бес парыз орындау ғана емес қой. Негізгі дүниесі қоғамға пайдалы болуың, жақсылыққа шақыруың, жаматтан тосуың. Осы бір нәрсе болды, осыған бірден алып қосып, адамның басын қатырып, әртүрлі діни бір терминологияларды алып келіп, халықтың басын қатырудың қажет жоқ. Сіздің дініңіз қандай өзі? Дінім әхли сунна, мұсылман кәдімгі сүннит, Әбу Ханифа мазғабы деп айтамыз, әкелеріміз содан оқыған, аталарымыз содан оқыған, алып қосар ештеңе жоқ. Жаңа вахабист, анау неше түрлі діни ағымдардың несі, оның ұстазы Дарын Мұбаров дейді, ол шетелде қашып жүр. Мысалы осындай осындай әңгімелер. Дарын Мұбаров. Қысқа балақтылар дейді, шалбарлары қысқа кетін, бәрі бек болатын адамдар дейді. Мысалы осындай әңгімелер қайдан шығып жатыр? Енді әйгерім, бұл тарихта болған дүние. Жаптым жала жақтым күйе дейді қазақ айтады. Бұл енді осыған ең қиналатын жерің, сенің сөйлеген сөзің тыңдап отырып, айтқан әнің тыңдап отырып, жазған мақалаңды оқып отырып, осы бір нәрсе келгенде көзің бетіңе күмәнмен қараған адамдар тұрып таңғаласың. Өзі факты дейтін нәрсе бар, екінші қаңқу дейтін нәрсе бар. Қазақ айтады, ауруда шаншу жаман, сөзде қаңқу жаман дейді. Қаңқу сөзі, лаққан қаңқу сөзі қоғамға жібере салған кезде, және оны жүйелі түрде жібере салған кезде, өзі халық кейде нанады. Бұл халық кеше Ахмет Байтұрсынов ағылшынның шпион дегенге нанған халық. Бұл Сәкен Сейфуллин жапонның жансыз дегенде нанған халық. Бейімбет Майлин Ілияс Жансүгіров, Мағжан Жұмабаев халықтың жауы, халықты құртайын деп жатыр дегенде нанған халық. Нанғаның тиімді екенін білген халық, әр жағында күмән болып нанбаса да нану керек, өйткені мына жерде күн көру керек деп ойлаған адамдардың біз ұрпағымыз. Осы нәрселерді ескерген жөн. Екіншіден, ал енді жақсы, қысқа балақты болатын болса, менің де балағыма бір қара көз салыңыздар. Өте ұзын сақалдылар болатын болса, біздің сақалға да назар салып қойыңыздар. Ал енді ұзын сақалдың көкөзі керек болатын болса, Шәкәрімге қараңыздар. Ұзын сақалдың көкөзі керек болатын болса, Жамбылға қараңыздар. Бұндай жерде жайшылықта бір ата бабалардың дәстүрін осы туып өткенге үлгі тұтқанға жақсымыз. Біз сақалға келгенде неге Махамбетке қарамаймыз, неге Абайға қарамаймыз, неге Ыбырайға қарамаймыз, неге Ахмет Байтұрсыновқа қарамаймыз, неге Шынқожа батыр, Райымбек, Әйтеке, Қазыбек, Төле би, сақалсыз бір адам тауып беріңізші. Жоқ тарихта 20-шы ғасырға шын сақалсыз бірде бір тұлға жоқ. Бір тұлға бар, енді қалжың үшін айтып жүрміз, ол алдары көсе ғана.
бас изимнің оңғанын көрдіңіз бе? Өз бар болғаны кейбір нәрседе ана келген ұстанымы қайшы нәрселер мысалы үшін біз не айттық жақсы осыншама бір жаман атауға бөжекке атауға тілейтіндей не айтып біз бір сәт саралық қараңыздар менің парламент айтқан сөзімді саяси мінберде айтқан сөздерімді қарасаңыз әй айналайын қазақ ешкімен зафил болған жоқ деген сөзді айттық. Ай айналайын қазақтың қызы абыройына ие болған кездескен еркектің енді қолжаулығы болған жоқ деген сөзді айттық. Ай ағайын айдадағы ресей дейтін бөлек мемлекеттің идеологиясын бізге тықпалап дәптердің сыртында қоймаңдаршы оларды. Біз өз алдымызға дербес мемлекетпіз ғой. Біздің тоқтарымыз бар, біздің әлібегіміз бар, біздің розамыз бар, біздің бауыржан момышұлымыз бар, бізде тұлға деген жетерлік қой, рахымжан қошқарбайымыз бар, басқара бар. Осыларды қояшы дәптердің сыртында Дима Билланың қажеті не дедік. Осында бір соншама бір қайшы осы адамзатқа қауіп төндіріп тұрған не көрдіңіздер? Ал намаз әрине намаз оқимыз. Қылышынан қан тап тұрған кеңес империясының кезінде менің әкем ғана намаз оқыған кезде жайбырақат болып, өз тізгінің өзіңе тиген тәуелсіздік кезінде намаз оқымай қоюдың қаншалықты дәрежеде қорқынышты екенін білесіз бе? Мен кешегі қажылардың ұрпағымын, мен кешегі Ақшолақ бидің ұрпағымын. Сөйте тұра мен принципімді сатып, қазір кейбір адамдарға, кейбір имансызға жағады екен деп, иманымды тәрк етсе мен адамым ба? Ал өзінің принципінде тұрып берген адамды қазір әртүрлі нәрсе жаға салуға оп-оңай. Қазір осыны айтқан адамды орыс интернеттерінде мен нацик деп айтатын мысалы үшін. Маған дейін Доспанбеттің айтылмағанын да біледі ел. Маған дейін Қазтуғанның айтылмағанын біледі. Шал кезіңіз болсын. Енді Жәнібек ағамнан кейін ақтамберлерді толықтап жеткізу дейтін нәрсе бар. Дулаттар жеткізу, абайлар тәпсірлеу дейтін нәрселерді мен жеткізіп жатқанын біледі. Және де маған байланысты бұл бір қазаққа келетін қауіп жоқ екенін, қазақы екенін, қазақтың тілінен басқа бір басқа бір тілге жетек емес екенімізді беске біліп отыр. Анық біледі. Бірақ бұның әрі қарай сөзін өткізудің бірден бір амалы бар. Бұны өзінің үйірінен бөліп алып, бөлінгенді бөрі жейді дейді ғой. Бұл хадисте де бар, қазақтың мақалында да бар. Бөліп алып үйірінен. Сосын жаңа бөріге жем қылу үшін ең бірінші жоқ бұл бұның танымы қазаққа жат екен дейді. Сөйтіп қазақ жат екен деп өзінің жаңа қауым одан бет бұрғаннан кейін қалай болса солап жаңағы үйірінен бөліп алған соң қуып жүріп ана бөліп алған қасқырды баяғыда уазикпен қуып жүріп атып алушы едік қой. Сол сияқты жазыққа шығарып алады да қалай төмпештесе олай төмпеш дейді. Алла шатыстырады оларды. Қалай шатыстырады? Былай шатыстырады екен. Жала жапқан жөні сүкініп кейін шектен шығады. Енді бір ауыр жалылардың бірі мысалы үшін шешесін жұма күнінің қарсаңында өлсін, жұма күні өлсін деп жылдам өлтіріп тастапты. Біреулер айтты басынан ұрып өлтіріп тастапты шешесін. Енді астағфирллах. Сөйтіп те жылдам өлтіріп тастапты да 3-4 адам жиналып сүйретіп апарып жаңағы тікесінен отырғызып қойып көміп тастапты дейді. Бұл қай қазақ? Бұл шаманизмде бар нәрсе шығар, тікесінен тұрғызып көму. Бұл мұсылманшылықта жоқ нәрсе. Әлі сунада жоқ нәрсе. Айтайын деген нәрсем. Жалан жапқан жөні сүгініп шектен шығу пайда болды. Бірақ бір қызығы, менің анам жайында кино түсіріп жатқан бір режиссер жігіттер, енді шешей енді ауырып қайтыс болды, психологиялық түрде біз осыны жаңағы қайтатынына іштей дайын болдық мысалы үшін. Сол кезде ел жұрт бір де бір баласы тайыл тұяғы қалмай тұра жаңа кеудесінен шыққан кезде қасында болдық. Енді бүгін ертең жүріп кететін түсінікті болды деген сияқты ел жиналып отыр, бәрі түсінікті. Шынында да Алланың қалауымен өзі бейсенбінің түнінде ана абайдың өлеңі бар ғой, бейсенбі бүгін бе, бейсенбі бүгін деп жұмаға қарсы өткен ай деген сияқты тура бір күн бейсенбі деп жұмаға тауған түнде жаңа өмірден өтуі, оның жаназасына мысалы үшін мыңнан астам адам жиналуы. Және оның бәрі ең бір қызық болған кезде оның бәрін жаңа телевизорға жаңа камераға басып алуымыз, оны апарған адамдардың жаңа қалай қалай жаңағы қойғанымыз, бәрі бар нәрсе. Бар екенін көрсетіп тұрсаңыз да кейбір адамға әйгерім просто қызық бұл мәселе, осы нәрсенің тоқтамағанына қызық. Ішінде сол жаназаның ішінде болған адамдар кейбір жерлерде естіп отырады, осындай осындай жерде Бекболат деген шешесін өстіп көміпті ғой, үйтті қойса айналайын мен жаназаның ішінде болдым дегенде тоқтайтындар бар. Я болмаса жаназаның ішінде бола тұрып соны бір көзімен көріп үндемей қоя салғандар бар. Не де болса жүрсін сол деп. Енді абай айтады ғой, осы күні достың бәрі екі күшті, сондықтан да досыңнан дұшпан күшті, сүйсе жалған, сүймесе аямаған. Бұл не деген заманға сіңіп түсті деген жағдай. Абайдың басынан өткен нәрсе жалпы хақтың жолында жүрген адамның басынан өтуге тиісті Алланың сынақтары екен бұл. Бұған просто Алланың сынағы деп қана қарап кейбір тұстарда жүрегінің тыныштығын іздеу керек.
Басқа бір нәрсе мен оның қай адамға айтып, қайда барып қорғанасың, кімнің жағасын аласың, қазақша айтқанда кімнің аузын қақпақ боласың. Жазғаны мен сенің жазғаныңды ешкім оқымайды және сенің жазғаныңды басқа бір кеңінен тарылатын жерге олар жарияламайды. Өйткені сен үлкен механизмнің алдында мен бір ғана адаммын. Дәрменсіз біз. Сонда сізге қарсы жұмыс істеп жатқандар кімдер, сіз білесіз оларды? Енді маған қарсы жұмыс істеп жатқандар жалпы имандылықты өтемеді жек көретіндер, Алланың ақиқатын жек көретіндер. Және елдің ел боп бөтіп, осы аяғынан тұрып бөтуіне, елдің ұжымдасып, тұтас бір ұлт боп бөтуіне мүдделі емес адамдар деп ойлаймын. Өзіміздің қазақтар? Қазақ та бар, орысы да бар. Енді Сәкен Датқызған, Ахмет Датқызған, оның үстінен Данош жазған, оның үстінен сөз жазған. Енді алсан өзбекті, я болмаса Қытайды орыстап білген жоқ. Өзің ағайын ішінде шыққан, қасына жолдастарың ішінде шыққан. Ол қай уақыт, ол өмірдің заңдылығы. Қалайша сіз өзіңізді азамат ретінде, адам ретінде жоғалтпай жүрсіз? Өзі адам жүрегі ешқашан байыз таппайды. Қарасақ ешқашан байыз табатын адам жүрегі жоқ. Жалпы бала кезіңде мектепке бара жатқанда орта жолда бір қандай ит береді, сол. Енді өсе бастаған кезде бір анау ауланы түсінен өтіп бара жатқан бұзық балалар ба, сол тиіседі деп қорқасың. Бұл өзінше проблема. Мектеп бітірген соң мен оқуға түстің, общежитие боламын ба, болмай ма, стипендия келген білікпеймін, білікпеймін, повышенный стипендия аламын ба, алмаймын ба, одан өтсең енді магистратура түсемін ба, түспеймін ба, үйленген әйелім қалай болады, олай болады, кішкентай бала болса маленький дети, маленькие проблемы, большие дети, большие проблемы. Проблема дейтін нәрсе таусылмайды, қазақ өлген соң айтады, шаруасы бітті дейді. Өлді демейді, шаруасы бітті дейді. Өлмей шаруа, проблеманың бітпейтін қазақ әдемі деп білген ғой. Сонда айтайын деп отырғаным. Бұл өмір болған соң сынақ дейтін нәрсе тоқтамайды. Бұның емін Құранда Алла тағала айтады. Жүректер Алланы ойлаумен ғана тыныштық табады дейді. Айналып білген кезде, әйгерім, қанша сұлу болсаң да сен өмірден кетесің. Қандай бірдеңе болса да біз өмірден кетеміз. Бұның бәрі уақытша бір сынақ. Және де абай керемет айтады ғой, жас қартаймақ, жоқ тумақ, туған өлмек, тағдыр жоқ, өткен өмір қайта келмек, басқаныңыз, көрген қызы, артта қалады, бір құдайдан басқаның бәрі өзгермек. Алла өзгермейді, Алланың заңдылығы өзгермейді, бәріміз өзгереміз. Және өзімізге тиесілі деңгейдегі миссиямызды орындап қана өмірден өтеміз. Мен де Алла тағаланың заңдылығымен салыстырып қараған кезде, бір заңға томпақ ештеңе жасамай жатқанды көрген кезде, және осындай сынақтар болған кезде, бұған қамықпайсың, күлкің келеді. Және де ана Біржанмен Сараның айтысында бар ғой, қыз сөзі батқан сайын жаным кірер, қарамай тура сөйлеп өлгенмін деген сөз сияқты. Бұл өмірдің сынағы, батқан сайын жаның кіріп, бұл пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи уассалам басынан өткен дүние. Оны Делқұлы деген, ақын деген, есәләң деген, одан артық емес. Бұл ұлттың қамына сөйлеген кез келген адамдардың басына келген нәрсе. Абайды сабаған, сөзіне қарасаң сабайтындай адам бе еді. Бұл ол заңды нәрсе, заңдылық. Бұл заңдылыққа байланысты болған, қамығып та қажет жоқ, басқада өкпелеп те қажет жоқ. Бір нәрсені кейде бір пендешілікпен әйгерім аузымыздан шығып кетіп жатады, ей бұл ағайын өкпеге келсе де өлімге қимаушы еді ғой деп. Бірақ көзің елері болған сондай, кейде өкпе болса өлімге де қиып жіберетінін көрген кезде қоңырайып қорқыңқырақ боласың. Бірақ бұл солай болу керек. Ал ол солай болды екен деп, сен өмірлік қағидатыңнан, принципіңнен, азаматтық позицияңнан таю, ол жеңілгендіктің белгісі. Бір жеңіс дейтін нәрсе, бір шығып ап ең соңында мен жеңдім деп, бір рейхстагтың басында тұру деген сияқты сөзіміз. Жеңу деген нәрсе абыроймен өлу, Алла тағаланың алдында абыроймен бару. Қазақ, әйгерім қарап отырсаң, өлді деп айтпайды. Қазақ қайтты дейді. Қайтты дейтін етістіктің өзі тұрақты мекен оралудан айтылатын нәрсе. Бекболат Новосибирске қайтты, мысалы Лондонға қайтты демейді, кетті дейді. Астанаға қайтты, Қазақстанға қайтты, өйткені тұрақты мекен осында. Сонда қарап отырсаңыз, негізгі тұрақты мекен қазақтың сөзіне сенетін болсаңыз, қайту ана жақта. Бұның бәрі уақытша сынақ. Жігіт болсаң төтеп бер, ол қамығатын ештеңе жоқ. Сіз мүлдем күнә жасамайтын, ешқандай қателік жасамайтын адам жақсы. Жалпы бар ма сізде күнә жасаған қателіктер қанша? Ойбай, әйгерім, әрине, ойбай, пенде болған кезде Мұхағалиді сендегі мен алапат сезімді көрсең шошыр едім деген сияқты, адамзаттың абзалы болған сахабалардың өзі жаңа жерде мақтаған кезде осындай бір сөз айтқан кезде шошыған ғой.
сендерме ішімдегі ойды, ішімдегі кемшіліктерді көретін болсаңдар шошырдың деген сияқты. Біз енді намаз не үшін оқимыз? Біз күнәкар. Абай айтады ғой, енді егер мен қарындасымсың ғой, анайылы болып кетпесін. Адамға байланысты айтқан абайдың анықтамасы күшті ғой. Адам бір боқ көтерген боқтың қабы. Боқтан сасық боласың, өлсең тағы. Менімен сен теңбе деп мақтанасың, білімсіздік белгісі ол баяғы дейді. Өз көлеңкеміз, өзіміз қорқып сақтанып жүрген адамдармыз ғой. Күнә жасамау адам баласына мүмкін емес. Мүмкін емес, біз періште емеспіз. Бекболаттың бір емес бірнеше әйелі бар дейді. Қанша әйеліңіз бар? Енді әйгерім, рас енді. Бірінші әйелінен туған балаларды ғана мойындайды, өзгелерді тіпті ешкімге көрсетпейді деп те айтады. Мысалы, сайып жатсы ғой, ол дейді дейді мен қалады деп, иә? Бірақ осындай да өтірік пе, әлде шын ба? Жарасы кім, ол жасыратын ештеңесі жоқ. Мен расында полигамный брактағы адамын, балаларымды ешкімнен жасыру деген ол барып тұрған тексіздік болып есептелетіндерді, әкелік құқығына несінен міндеттен бас тарту деген үлкен күнә болып есептелетін дүние. Мен Нұрмұхаммед, Нұрдәулет, Зейнеп, Ажар, Абдулла дейтін бес балам бар. Мен биыл алланың қалауымен алла өзі берді, өзі алды. Фатима дейтін кішкентай қызым шетінеп кетті. Бұл енді менің үш некеден өмірге келген балаларым. Жеңгелеріңіз енді бірін бірі білмейді деген сөз жоқ. Қазақта айтады, біреу тойып секіреді, біреу тоңып секіреді дейді. Сізді тойып секіреді дейді? Тойып секіреді деп солай көріну әбден заңды да бір жағынан. Енді бір андай-мындай лауазым болған адам өйтті-бүйтті деген сияқты. Бірақ ішкі оның өмірлеріне үңіліп көрсеңіз, ішкі жағдайларына үңіліп көрсеңіз, тойып секірген түгі жоқ. И керемет тоңдым деп айта алмаймын. Екеуінің ортасында әйгерім. Тағы үйленуіңіз мүмкін бе? Тағдырында жазылып тұрса, әбден ықтимал дүние, енді иншалла олар тірі болса, іштеңе болса, өз ниетімде жоқ ондай ниетім. Ғашық болып қалсаңыз? Жоқ, мен ғашық бол дейтін жастан ондай бір таңдамайды таңдамайды дейді ғой. Ондай бір эмоциялық сезімнің уақытынан өтіп кеткен адам бір, екіншіден бір кейде қазір мына жағдайды, қазақты мына жағдайды ғашық болып бір жеке басын күйттеп жүрген жігіттер әгер уақыт жоқ. Қазір осы жаруаны мен істемесем ешкім істемейді деген сияқты. Сұлтан Махмұт Торайғыров айтады ғой, қараң қазақ көгіне өрмелеп шығып күн боламын деген сияқты. Күн боламыз деген жоқ қой. Мен істемесем ешкім істемейді деген сияқты дәрежеде қазір жан таласа бұл қазақтың руханиятына еңбек қылып үлес қосып, жырыңмен болсын, сөзіңмен болсын, мақалаңмен болсын, ісіңмен болсын, итеруіңмен болсын, солай кіріспесек біз кейбір нәрседе уақыт өткізіп алуымыз әбден ықтимал. А бұндай нәрсемен жақсылап айналысқан кездерде ғашық болуға уақыт болмайды. Сіз кезінде маған берген сұхбатыңызда айтып едіңіз, махаббатта сол кезде сезімде жолым болмағандықтан мен бүгінгідей Бекболат болып отырмын деп, иә? Жұмекен әжім дейтін өлеңі бар, кім әйгерім ана естаймен қорлан туралы жазады ғой, енді сөзбе сөз есімде болмайды. Өз басының сорына өнерінің бағына кездесті ғой, қорланмен деп көреді енді қысқасы. Енді биге текуін туар басы, біреуі адамзаттың шығармасы, енді әдемі ғой, енді нәжімедеп деген ғажап қояқын ғой. Сол сияқты кейбір тұстарда мынау енді мен ақын емеспін, айтпақшы, ақын деп қалмаңыздар, бірақ енді керемет сөйлейсіз. Бірақ менің бір танысым айтып еді, Бекболат Тілеухан эфирге келейін деп жатыр деген кезде, Бекболат теледидардан сөйлесе үйде шыбынның ызыңы естілмейді, ұйып тыңдаймыз деп. Құдай сақтасын. Сізді кәдімгідей ұйып тыңдайтындар көп қой. Сонда жаңа поэзия дегенде сонда жаңа бір жасыратын жоқ. Студент көзім ғой, политехникада оқып жүрген кезде бір жаңағы инияз дейміз ғой, шет тілдер институтында оқитын бір қызға сұмдықтай ғашық болдым. Бірақ негізі ауылдың баласымыз ғой, кім әйгеріміз, ұялшақпыз. Бір дегенім батып айту деген бір сезімді жарқ еткізіп білдіру дейтін нәрсе болмайды. Өсін өзім мен ішінде бір көрнекті де бала емеспін. Ана қызында бар, бойы ұзындау, әлде өте әдемі. Жақындап кетсем өзімді қорқар сезінемін. Кембағалдық сана комплексіне балансын істейді ғой. Кембағалдық сана жаңағы қожаңдап жүрегім түкпірінде жақындай алмайсың, айтамын дейсің, менсінбейтін сияқты болып көрінеді деген сияқты. Сол кезде жаңағы көрген білгенімді андай мындаймын деп қызға өлең қылып жазамын ғой өзімше баяғы. Тұманбайға жүгінемін, барып Мұқағалиды оқимын,
күләш ахметованы оқимын фариза апамды оқимын деген сияқты жаңа жерде әр нәрселерге бір түртіндікті дейсің сөйтіп жүріп жаңа жерде жаңа қызға ғашық болдым деп бір поэзияға деген не машылып ізденістерім ашылып аяғында ақынсымақ болып бірақ енді мен ақындығымды ешкім білмейді сөйтіп жүріп сол жаңа сөздің жүйесі ғой енді поэзия дегеніміз өлең сөздің патшасы сөз сарасы деген сөздің сарасы ғой енді қиыннан қиыстыратындай бір ерданасы болып керемет болып жаңағы ақын бола алмай қалдық бірақ негізі әдебиетке деген құлшынысыма сол бір кезеңдегі мен сезімдегі арпалыстардың бір несі пайдасы зор болды деп айтамын сол қыздан тапқан пайдам осы елім менің әні керемет ән иә осыны да сіз ұрлады деп шықты немен аяқталды немен аяқталушы еді ол депутаттығын өзі мақсаттың өзі негізі түсінікті болды ғой саяси аренадан ресми саяси аренадан кетіруді мақсат тұтты алдында гүлжан ерғалиеваға байланысты маған бір жастардан келіп хат түсті ассалаумағалейкум бекболат аға мынау не болды тыр жалаңаш шешініп алпыстағы апамыз өсіп жатыр деп ана сайт ашылуға байланысты еткенде мен өзім реакциямды білдірдім бірақ мен тереңірек қаузап қойдым бір жаман жер мен өзім позициямды біліп қойды жаңағы гүлжан сияқтылар бірақ ол жайылған жоқ өйткені қазақша ешкім оқи қоймайды кейде бір жаман жері ал енді орысша қауым негізінен белсенді саяси неде белсенді орыс тілді қауым сонымен қалды менің позициям білініп қалды жаңа айтқан сөзім жеткен жоқ сосын жаңағы анау қырын ала бастады сосын өшін алу мақсатында сол тіміскіленіп жүріп енді қараңыз өзі әйгерім қисынына қарашы 96 жылы өлең шықты арада 15 жыл өткеннен кейін ұйқысынан оянып бұл ән клип болып шықты бұл ән енді гимн бола жазады керек десеңіз бұл ән бір мектептерде айтылды анау болды мынау болды бәрі болды бәрі болды сөйтіп отқанда 15 жыл бойы тырс етіп үндемей қағаз шығыпты нотасына қағып қойыпты бұл ән қаракең ана әкеміздің әні екен деп шығуының өзі біріншіден ақылға томпақ дүние екіншіден шын айтайық қаракеңдердің жүсекеңдердің тұсында бұндай нелерге дәстүрлі енді әншілер ғой ол кісілердің тұсында бес бес буынынан келетін он буынды және бес буыннан ұйқасатын өлеңге бір ән шыққан жоқ қасым аманжоловтың бірен саран өлеңі бар енді олар дәстүр неден бөлек жақсы енді жала жабатын болған кезде мен оларға айттым өздеріне кейін де былай айттым сендер жала жабатын болсаң қисынға қараңдар қисынға қараңдар да бұл нәрсеге келген кезде негізі әннің негізі сарында мына қазығұрт қаратаудың сырдың сарындары бар жайықтың сарынан гөрі қаракеңнің стилінен гөрі неге осыған келеді сол жаққа қарай қаламайдыңдар ма я болмаса бір қырғыздың өлеңі бар осыған ұқсайтын қырғыздың әнінен алыпты деген сияқты жала жаппадыңдар ма я болмаса әзімбек жанқұлиевтің өлеңі бар соның өлеңінен алыпты деп жала жаппадыңдар ма екіншіден рифм дейтін нәрсе бар ана жала жауып жатқандардың бәрі өзі негізі өнерден болғанда жалпы музыкадан хабары бар шығар бірақ мына қазақтың дәстүрлі поэтикасынан хабары жоқ адамдар мысалы үшін арайлап таңы масқақтап тауым дейтін бұл өлшем өзі қазақ поэзиясында дәстүрлі өлшем емес қой мысалы бізде ойлап тұрсам дүние шолақ екен не болмаса жиделібайсың жерінде қоңырат деген елінде осы 7-8 буын мен 11 буынды қара өлең ғой көбіне көп келетін бұның екеуінде де жоқ мына өлшем қайдан шықты дейтін сұраққа олар жауап берген жоқ айта салды бірақ елдің есі бағана әңгіменің басындағыдай қас табылды дегенде табылды ғой бірақ жүректе сыз қалып қойды деген сияқты әй осының құлықшы болуы мүмкін ау деген сияқты ойды әдемілеп тұрып екті енді қазақша айтқанда күнәм соларға жаңағы жақсы айтып жатсың ғой әйгерім күнә жасам ол мүмкін емес деп айтып жатырмыз сол жиған терген күнәмді соларға қуана қуана сыйлаймын сіз опера жаздыңыз иә тәуелсіздік толғауында гран приді алдыңыз сол кезде мысалы мынандай сөздер шықты классикалық дүниелердің мынау жілігін шағып майын ішкендер алмай бекболат тілеухан топ жарды қалай қысылмай сол бас жүлдені алды деді оған көмектескен адамдар көп болды бірақ жүлде бекболаттікі болды деді сіз бөлістіңіз бе жалпы қалай бұл процесс өзі қызық қой кім осындай нәрсе тасқындап кетті қазылар алқасы шынымен де әділ бағасын берді ме әлде бекболаттың тағы да ықпалы болды ма тура сол кездерде опера неге түскен кезде додаға түскен кезде әйгеріммен сыр сұхбат қой шынымызды айтайық бұл кезде бекболатқа тиісу модаға айналған кез бекболаттың абыройына қарсы сөйлеу ол кезде
саған абыройсыздықтан гөрі де кейбір көзіңді абырой алып беретін сөз. Жасыратын жоқ, биліктің кейбір тұтқасын тұтқан жігіттердің көзінде, кейбір азаматтардың өзінің тарапынан оның көзқарасына жағамсың, Бекболат жамандау дейтін нәрсені белең алып тұрған кезең. Бұл коллективті дүние мен жалғыз өзім ғана жасаған дүние емес. Жігіттер тапсырайық деді. Сосын бұл шет жағасын көрген кезде, мен жасыратын жоқ. Ана Бөрібай басқар бар ғой, вице-министріміз. Осы операны тыңдау барысында тыңдап отырып екі рет шығып кетті, шыдай алмай. Көзінің жасы не болды? Музыкант жігіт қой, Алланың әкесі. Осындай бір реакциялар бар. Көптеген адамдардың реакцияларына қарап отырған кезде, өзі одан басқа опера түскен жоқ, жалғыз шапқан ат жүйрік. Менің естуімше. Көбірек бір он шақты опера түсіп ішіндегі бәрін жаңағы жерде мәселені қайтарып, әділетсіз жасап, зорлықшылдықпен Бекболат тартып алыпты деген әдемі сөз бар естігенге. Абай айтады. Өзің болғанша біз белгілі дәрежеге жетілгенше тілеуіңді елде тілейді өзіңді тілейсің дейді. Сосын жететін бір жеріңе жеткен соң тілеуіңді өзің ғана тілейсің дейді. Байқауымша бір сол кезең келіп қалғанға ұқсайып, қазір сол кездерде әсіресе менің атыма байланысып не нәрсе айтылса да міндетті түрде қоғамнан бір реакция болатын болды. Мен опера берейін мейлі, мен үйленейін мейлі, балалы болайын мейлі, тағы бір жерде сүрініп құлайын, бұл жерде мәшем соғылып қалса досың бәрі бір әңгіме болатын бір сондай бір кезең болды өзі. Әртүрлі заңдар қабылданды. Ол кезде енді жасыратын жоқ, өзім менің позициямды айқын тұрып қалдым. Ол тұрып қалған кезде ол нәрсе болмай қалады деген сөз емес, ол болатын түсінікті нәрсе. Бірақ енді әйтеуір бұл да ел екен, енді бір басын көтеріп қалатындай бір соншама тұқыл болып кетті деген сияқты көзқарасты білдіру мақсатында. Бұл нәтиже болады деген мақсатта емес. Осындай нәрселердің бәріне байланысты үлкен жасалып жатқан механизм бір сілемі сияқты нәрсе бұл. Жаңағы ұрлық шығып көрсетті. Ана жерде оған жарылысты Бекболат жасатыпты. Мына жерде шешесін тікесіне тіке көміп жаңағы сүйретіп апарып тастапты. Бұның бәріне былай қарасақ фактілер бар. Жалпы аға, сіз уақытынан ерте туып қойдым деп ойламайсыз ба? Басқа заманда, бүгін басқа ғасырда туғымыз керек еді. Жоқ, дер кезінде. Осы заманның баласы болуымыз керек еді. Жоқ, дер кезінде. Ол Алланың тағдырына пәленде болмайды. Жоқ, осы кезде мен керекпін қазаққа. Бір асыл айтқан сөз емес, ауыр айтқан сөз емес. Бір мақтанып отырған жоқ, Құдай сақтасын. Мен керекпін, мен сияқты бір. Қанша Бекболат керек сіз сияқты? Алла бәле, мен де ол Алла біледі. Сұрасыз ғой. Енді бір жүзді бере қоймас, бір 40-50 адам болса ашқын деп ойлаймын. Оны лауазымды бермей Құдай сақтасын, мен мақтанып отырған сияқты болдым ғой, кімай керім басқараға түсіп кеттік па дегенмен мен ойлаймын біз дер заманда тұрдық. Біз біршама құлдық санында шет жағасын көрдік. Орыстың таяғын жедік. Желтоқсан оқиғасында теперішін көрдік. Комсомол жиналысына түстік. Бертінде ауа жайылған кезде де болдық. Анау бір өтпелі кезеңде лағып кеткен кезде де көрдік. Одан қалыптаса мемлекет болып қалыптаса бастаған кезеңде де көрдік. Біз сияқты біраз көрген күрделі тұлға қазір қазаққа ауадай қажет. Сосын біздің басымыздан өткен жағдайды жастардың естуі де қажет. Сосын әйгерім бір қызық айтайын. Адам баласы бар ғой, мынау айтады ғой қазаққа жер бестен көр бесікке шейін үйренеді деп. Кейбір осыдан бір 2004-2005 жыл кездегі көзқарасымыз 2006-2007 басқаша болды. Ол көзқарасымыз 2 жылдан кейін басқаша болды. Кейін қарап отырсақ бір басқа бір көкжиектен қарап отырғанда қазіргі көзқарасым тіптен мүлдем басқа. Кейбір дүниелерде жасыратын жоқ. Артық кеткенді өзім де білемін. Қай дүниелерде? Енді айтпай ақ қояйын, ана жаман сырын айтамын деп, шынын айтамын деп сырын айтып қойып деген сияқты. Кейбір дүниелерде артығырақ кеттім. Эмоция басым болды. Кейбір жерде саяси жағдайларда есептемей қалдым. Кейбір жағдайда өзімнің жақындарыма сеніп қалдым, екі жылдығын білмей қалдым да арқамды сүйіңкіреп жүрген кезде арқамды сүйейтін емес, сәл шірек екен, шалқамнан түсіп қалады деген жағдайлар болды. Сосын көп нәрселерді өлшей алмай қалыппыз. Сіз есепке шорқақ болып тұрсыз ғой. Есепке есептеу керек еді, әр қадамды айтады ғой, ақырын жүріп анық басу керек. Әр қадам есепке саяси есепке бір шорқақтықтар болды. Бұл шорқақтықтан өзін Алла қайырласын. Оның өзінің пайдасы тиіп отырды. Өкінбейсіз? Әрине, іштеген өкінбеймін. Айтқан бір сөзіме, іштегеме, мейлі интернетте неше түрлі көрсетіп бір нәрсені жазып, бір сөзіме өкінбеймін.
Және бір сөзім осын нақты егер осыншама жаңа дәрежеде осыншама бір жүйелі түрде нәрсе істеліп атқан жаңағы механизм егер шын мәнінде ұлтқа бір қарсы бірдеңе тауып бір жалаулататын бірдеңе тапса мен аяйын деп отырған жоқ. Таппай отыр. Тек қана дейді-дейді айтты-айттымен ғана алып отыр. Ел шошытумен ғана айналысып отыр. Сіздің балаларыңыздың өресі қандай? Аллаға шүкір деп айтамын енді. Қазақ айтады, бала бер, бала берсін, сана бер, сана бермесін, Алла бер деген сияқты айтады ғой. Ең бастысы мен ашық мына экранға анық айта аламын. Менің балаларым ең бірінші өзінің тіліне өте жетік. Оның бірінші тілі олар қазақша ойлайды. Қазір тіл деп жүр ғой біраз жігіттер. Балалар немерелер қазақша білмейтіндер көп ақ қой. Осы нәрсені мақтанышпен айта аламын. Екінші дін деп айтқан жоқпыз. Менің балаларым Аллаға шүкір намазына бекем. Енді кәмелет жастан асқандар. Бұл бір мақтанатын нәрсем және шешелерінде Алла разы болсын, рахмет, сені еркеге елде жүреді, түзде жүреді деген сияқты. Бірақ айтқан нәрсені орындатып осы имандыққа келген, аналарына рахмет айтып отырып, бұл балаларыма айтылатын нәрсе осы. Сосын мына дінде бір мынадай бір термин бар, мұнафиқ дейтін, екі жүзді дейтін термин бар. Аузы бір деген айтады, тісі басқа нәрсені істейді деп. Көп жерде осы сипат біздің зиялы қауымның бойында өте-өте көп кездеседі. Аузы бір деген айтқанмен ісі басқа нәрсе істеп жатыр. Ісімен сөзінің арасында алшақтық. Тіл дедің ба? Тілді сен бала шағыңнан бастап үйретті. Имандылық дедің ба? Имандылыққа ең бірінші өзің келіп, арақты ішіп алып, өзің ләйліп отырып, елге жаңағы жөн айту деген нәрсе болмайды. Дәстүр дедің ба? Дәстүрді өзің ұстан. Киген киімінен айтқан сөзіңнен көрінсін. Тарих дедің ба? Тарихи санада сен нақты фактыларға сүйеніп айт. Атамекен дедің ба? Дүние күйіп кетсе де өзің жеріне кетпе. Мен бір жеттен артық әртүрлі жалалар жауып отыр қазақ жаңағы айтып отыр. Қазақстаннан кетіп қалды. Мен бір жеттен артық Қазақстаннан басқа жерге жүре алмаймын. Мен бір сәт жылқының етін жемесем, аптасына бір рет қымыз ұрттамасам менің ішкен асым бойыма тарамай қалатынын біліңіздер. Және кеткен кезде мен баратын жер жоқ. Мен бір басқа тіл де білмеймін. Мен және бір білетін нәрсені білемін. Мен Қазақстан басқа ешкімге керегім де жоқ. Мен қайтеді менің әлімді орыс қайтеді, түрік қайтеді. Менің сөзімді Қытайға қандай қажеті бар, Норвегтерге қандай қажеті бар? Ән жазып жатқан жоқсыз ешқандай? Көп қой. Қолыңыз бос қой қазір. Қолым қайта бұрын бос еді, қазір бос емес. Бос бос деп тапсырма жанжатқан қазір көбейіп кетіп жатыр. Иә, тапсырыспен. Енді Бұқара тарапынан талап деш. Адамдар бір-бірін пайдалану үшін араласады дейді. Келсесіз бе? Әрине келсім. Сізді біреу пайдаланды ма? Мен өзім біреудің пайдасына жарауға, және мен араласқан адамнан пайдалуға тырысам. Өзіңізді қанша пайызға жақсы көресіз? Ойбай, мынау қиындық. Жүрегімді қарасам, мен дейін таз емес, таршпастар қолменен апандағы саз емес деп айтқан сияқты бар ғой аға. Тек көретін қолағым көп мен өзім бойымда. Мына жалқаулық, жүйесіздік, уақыттың қадірін білмеу. Қандай жаман қылықтарымыз қой. Сізде? Ойбай. Кемшілік деген? Ат жаба алмас менімнен. Абай екеуміз. Ат жаба алмайды менімізден. Сондықтан өзіңізді жек көресіз бе әлде жақсы көресіз бе? Жек көргенде қайда барамын мен өзім білемін. Енді қанша пайызға жақсы көресіз соны айтыңызшы? Пайызын білмеймін, мен 49-50 бір. Құпия сырды сақтай аласыз ба? Әрине, құпия сыр деген біреу айтса кейде аманат қой, аманатқа қиянат жасау. Жасамайсыз? Жоқ, аманатқа қиянат жасамаймын. Өзіңіз жасырмай бүкпесіз сыр айтасыз ба? Кімге айтасыз? Жоқ қой, айтпаймын. Бәрін ашып тастауға болмайды. Бұл кейін тапқан, кейін қалыптасқан, жүрек қалыптасқан мінезім. Жоқ. Қанша досыңыз бар? Көп, әлхамдулилла. Сатып кеткендері көп пе? Сатты деп айтпай енді. Сатты деп айтуға болмас енді. Адасып жүргендері бар ма? Адасып деп те айтпай, сатты деп айтпай. Оның өзі көзқарасы менің көзқарасым, оның мүддесі менің мүддемді алшақтық болған себепті алыстап кеттік деп айтқан дұрыс болатын шығар. Ондай достар да болды. Ал танымал жандардан кімдер бар? Танымал жандардан ба? Лауазымды қазір қызметте жүріп ақ, бірақ сізге соншалықты жала жабылғанына қарамастан сізбен сол достығы бекем болып қалған кім бар? Ой, көп ондай жігіттер, Аллаға шүкір. Дархан Қалетаев сияқты мен інілерім, достарым, Арстан Мұхамедиұлы Әлиев сияқты жаңағы достарым,
болот бег абдрасилтер мисалы үчүн жап жакшы сәлемибизди кезген уакытта араласам тархаманбай менен деп жакшы сүйлөшүп аңгылашабыз деген сыяктуу ошондой көптөгөн жигиттер бар. Эң жагымда эң татты дауыс кимдики сиз үчүн? Айшкна эң кем айгара. Эң татты эң жагымда дауыс бабай. Анагынын айналайын деген ой. Маскара сагынасың ғой. Сен негизи анасы бар адам анасы кадырын билүү керек. Дүниеде ондай риясыз саган жакшылык ойлойтун сенин багың ондай тилектес адам жер бетинде болмойт. Сондуктан дауыстын маселе тембринде эмес. Мүмкүн дауыс карлыгыңкы чыгар. Жөтөлүп жөтөлүп жанагы күрүлдөп турган чыгар деген сыяктуу. Маселе болмаса анау жүрөктүн дауыс жүрөктөн чыгып жүрөктүн түбүндөгү мээримен чыккан кездеги анаңдын даусундай татты дауыс ондай жүрөгүң жибитетин дауыс элемде айкерим өтпөйт. Кимден кечирим сурар эдиңиз? Көп ким. Рас. Мынау саясат майданда бир аз шокпар силтестик. Бар э кечирим сурайт. Бар, бар. Бар эмес кейде көп. Кейде мынау бир анден калган, өнөрдөн калган бир чогуңго көбүнесе өзү музыка өзү эмоцияга негизделген кубулуш кой, сезимдин кубулушу. Кейде сезим жетегине эткен кезде кейде ашуу түзгүндөй алмай калуу, бир нерсени лак эткизип айтып жиберүү, кээде анау салдарын ойломастан сәтті шығып қалған сөздерімді тартып келіп жіберіп қалып жүрегін жаралап алу деген сияқты нәрселер бар ғой. Сондайлар өмірімде мен өте жиі кездеседі. Қазір ол нәрсені қайталамауға тырысып жатырмын. Сізге қай қызмет лайық? Ендігі қызмет маған барлық қызмет лайық. Мен кез келген қызмет жасай аламын. Айгерім, қай атақ лайық маған? Ба лайық деп айтпай ақ, енді ұнайды деген сөз дұрыс шығар. Ұнайды. Біздің елде беріліп жүрген атақтардың қайсысын алғыңыз келсіде жоғы қайсы? Мен қызық емес. Кызык эмес. Шын айтам, түк да кызык эмес. Сиздин ашууңузду эмне таркатат? Расын айтуу керек, ашуу таркататын бир ак нерсе бар экен. Көтөрмөйсүң эртең өсүп кыл жеп өлүп калатын эсиңе түшөт го. Бәрі өзүн өзү таркап кое берет. Кээ бирөө мен жек көрүп сынап атыр деп ойлойт, бирөө жазам анау мынау бир режиссерлорго байланыштуу бирөөгө байланыштуу айтып жатырбыз го. Ол жек көрүп сынап жаткан жокпуз. Азаматтык позициябызды билдирип кээ бир жамааттан башка каумду сактандыруу үчүн максатында айтып жатырбыз. Ал негизи осыдан таркататын нерсе алланын алдында турасың го. Өзүң бир шексиз ғаламда бүк ашкекеңди молекула атом протон нейтрон турмайтынды билесиң го. Бишара сүмүрүйүп турасың го. Сол сен ашууланып бирдеңе істеп эмне бүтүрмекчисиң деген ой келет го. Күлкүң келет сол кезде. Сиздин риясыз күлкүңүздү эмне чакырат? Баланын күлкүсү чакырат. Бүгүнкүнүн батыры ким? Бүгүнкүнүн батыры Назарбаев негизи. Бүгүн зыялы барбы бизде? Бар, бирок колунда тизгин жок. Меншигиңизде эмне бар? Үйүм бар, жерим бар. Мен негизи кедей адам эмесмин. Жарларыңыздын жагдайын жасап бердиңиз го, э? Әрине, иншалла. Эч кайсыда көчөдө калып аткан жок, далада калып аткан жок. Экинчи болуп өмүр сүрүп, экинчи деген бирөөдөн илгери бирөөдөн кийин деген сөз. Осы сәтте көңүл күйүңүз калай? Алхамдулилла. Көп нерсени айта алмай калдым деп айтасыз, ойлойсузбу? Әрине, ол таусылмайтын әңгіме ғой. Айтылмай қалды, бір екі нәрсемді ұмытып кеттім, бірақ айтқым келіп отыр еді. Өтірікті айтасыз ба сіз жалпы? Мәжбүрліктер болады кейде. Уақыт бөліп келгеніңізге үлкен алғысымды білдіремін. Рахмет. Бекболат қайда жүр? Бекболат немен айналысып жатыр деген сұрақтар өте жиі қойылады. Осы іздеген адамдардың бәріне рахмет. Қадірменді көрермен, осымен сырласуымыз тәмам. Келесі эфирде кездескенше.